Қазақстан мен Ресей компаниялары Екатеринбург қаласында өткен Иннопром халықаралық өнеркәсіптік кемесінде 27 келісім шартқа қол қойды. Құжаттар өнеркәсіп саласындағы ынтымақтастықты жаңа деңгейге көтеру, тәжірибе алмасу және жаңа жобаларды жүзеге асыруға бағытталған. Серіктестік 50 миллион долларға бағаланып отыр. Бұл ауқымды шараға 500 отандық кәсіпкер қатысқан, ал біздің ел алғаш рет серіктес мәртебесін алды. Қазақстан Республикасының индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі және Ресей Федерациясының өнеркәсіп және сауда министрлігі арасында тиісті жол картасына қол қойылып отыр. Ол жол картасы жалпы өнеркәсіп саласында кооперацияны және тағы да нығайтуға бағытталған. Осы жол картаның шеңберінде 23 жаңа жоба іске асылатын болады. Олардың жалпы соммасы 6,3 миллиард ақш долларын құрайды.